түркияда қазақстанның кезекті құрметті консулдық кеңсесі ашылды Екі жақтан тымақтастықты нығайтуға бақталған кеңсенің салтанатты ашылу рәсіміне меншікті тілшіміз меруерт қанағат қатысып қайтты түркияда жеті құрметті консул мен кеңсесі бар олар елдің әр түрлі қалаларында қызмет көрсетеді бұл жолғы елдің шығыс аймағында орналасқан битлистің тарихи Ахлат қаласында ашылды шаһардың ерекшелігі сан алуан көшеткен түрктер алғаш болып осы жерге табан тірепті сондай ақ ел президенті реджеп тайып ердоған аймақты жандандырып дәстүрлі түрде осы жерде түркінің тойын өткізеді бұдан бөлек Ахлат урартулықтар мұсылман араб императорлығы шығыс рим армян және түріктердің орталығы болған бастысы бұл жер осман мемлекетінің ата шахар деп атаған қара шаңырағы құрметті консулдықтың тарихи ахлат шаһарында ашылуы кездейсоқ емес өйткені ахлаттың да миссиясы тарихи мұраны жаңғырту бұл тұрғыдан құрметті консулдығымыздың ашылуы атажұрт пен анадолыны байланыстыратын көпір болмақ түріктер қазақтарды бауырымыз ал елімізді ата жұрт деп құрметтейді сондықтан қазақстанның құрметті консулдығы кеңсесінің ашылу салтанатына жергілікті әкімшілік басшыларымен қоса провинция тұрғындары арнайы Қазақстанмен байланысымыз арта түсетініне қуаныштымын енді қазақ бауырларымыз бізге жиі келіп тұрады біз қолымыздан келген барлық қолдауды көрсетуге әзірміз Бетлістің Ахлат қаласында құрметті консулымыздың есімі муаз ергезен мамандығы заңгер түрк азаматы екел арасындағы экономикалық инвестициялық мәдени гуманитарлық ынтымақтастықты нығайтумен қоса азаматтарымызға құқықтық қолда көрсетемін деп отыр Қазакистанымызды... мың жылдық тарихи шақарда арнайы құрметті консулдығымызды ашып отырмыз мұндағы мақсат тарихи байланысымызды әрі нығайта беру ахлад ван көлінің жағалауында орналасқан тарихи шақар. мың жылдық мәдени мұрасы және табиғатымен ерекшеленеді меруерт қанағат түркиядан